Ох, е, щегол. Е, бергеші бер. Телефон, телефон істей алмаймын. Кім щегол? Кім щегол? А, солай, братан. Қалай жағдайыңыз қалай, жақсы ма, амансыз? Телефон, телефон шығарсаң. Қалай шығарса телефон, мелефон. Телефон, телефон шығарса, е. Е, өйстіп айтсай, Болды, болды. шығарамыз ғой. Братан, мынау менің телефоным емес, Кім телефон енді? банктың телефоны ғой. Қалай банктікі? Кәдімгідей мынау. Просто төлемеген ғой. Алып қойшы, алып Келе бер телефонды. қойшы. Жақсы екен, е, братан, е? Нормально, нормально. Все. Е, е, інім, наймансың ба не? Е, найманмын ғой. Жұтшы найман ғой, жұтшы найман. Е, красавчик, е, молодец, е. Мен де найманмын ғой, молодец, е. Наймансыз ба? Е. Ой, братан, қандай ағам тауып алды. Болды, жүре бер жолыңда, інім, телефон керек емес. Сен ше наймансың ба? Жоқ, братан. Найман без. Найман. Найман без. Әңгіме басында сөйлесіп кетеді. Жүрші, аға. Братан. Жүрші, телефон, телефон, телефон. Америкада. You can cut? Yes, yes. Oh my God. Россияда. Мурка, да, зовут? Ну да. Можно потрогать? Угу. Такой маленький кот у нас. Қазақстанда. Ұрғашы ма мына мысық? Білмеймін, қарамаппын. Братан, білесің бе? Мына мысықты қанша этаждан лақтырсаң да аяқ бөліседі ғой. Қоңыр, серьезно ма? Иә. Лақтырып көрейік та? Жүр, жүр. Жақын достарым қасымда, қасымда. Гайкуас, гайкуас. Вечерге барамыз енді. Жағымсыз подругаң. Бағлан, темекі бар ма? Жоқ, жоқ. Насвай ше. Аузыңды айырып жесе, аузыңды айыр. Шашым майланып тұр ма? Бір каштановый цветке бояп алу керек еді осыны. Не істеп жатсың? Кеше өліп іше беріппіз ғой, дым жемеппін ғой, 2 күн болыпты ғой шындықсам. Мағрипа, мына приколды қарасай. Мам, маған да тура өйстіп істеген. Қумаш басыңнан теппеген шығар. Тепті, тепті, басына Айбектер тепкен алдын. Нуриктің кроссин киіп кетсем, ренжи ма? Қуасың ба? Мағрипа, әңгіме айтсай. Ой, бля, қойыңдаршы осындайларын. Кеше каблук киетін подругаларым келіп еді, өліп қалдыңдар ғой солармен. Прикинь, алдын өйстіп темекі шегіп тұрып, мына қарап әңгіме айтып тұра беріп, шашым мына жағым бәрі өртеніп кеткен ғой. Иә, 6 ай маған тақыр басып болып жүрдім. Ауылға кетіп қалғансың ғой. Сенің құрбың негізі қуат, басың бос па деп менен сұрат. Сияй! Сияй! Есікте экранды дікілді сияй! Сияй! Мыналар карантинде жынданып кететін шығар. Е, давай тикток түсіреміз. Барманы, мамаларымын шығаршы. Тоба, не істеп жатыр мыналар, не істеп жатыр? Ей! Е, болатын нәрсемен айналыссаңдаршы, жұрттың балдары ұқсап. О, мына грипп бәле болды ғой. Дикона, бал мен лимон қосылған шайдан ішіп аш ма? Әкел. Мә, ыстық сорпадан ішіп аш кішкене. Ой, қойшы, қымыз бар ма? Бар, қазір алып келемін. Мә, ішіп ал. Кішкене басын көтеріп ішсеші адам құсап. Ой, тұра алмай жатсам не істеймін енді мен? Ай, мына грипп бәле болды ғой. Voyage, voyage. Loin de la nuit et le jour. Voyage. Байлардың әңгімесі, білет. Көрінбейсің ғой. Ой, көрінбегенде кеше Австралияға барып қайтқанмын ғой. Ана кенгурының баласы қалтасынан түсіп қалыпты. Соны салып келдім бар. Оңай емес, оңай. Өзің не алдың? Сол үйде Роналдоны күтіп отырмын. Жаңа кеше балам FIFA ойнап дұрыс теппейді дейді да. Ей, өзіне айтсаң, ол Роналдоны дедім, шақырып бер дейді. Жаңа шақырған том ғой сол. Мәке, мынау тауды бар ғой, чуть-чуть бері қарай жақындатып алсақ, сабыра жасап, ақша шығарып, тиын шығарып, иә? Сөйтейікші. А то ана чуть-чуть алыстырып алсам, мына танкім тұр ғой, танкім сол жерге дәл. Танк алдың ба не? Иә, ана кеше балам GTA ойнап танк әпер деп алғам ғой. Ана басын бүйтіп шетке бұра саламыз, сонда. Үйлерің ыстық емес па? Жоқ, кеше Антарктидадан мұз алдыртқан пингвиндермен бірге залға қойып қойдық та, е? Залға кіріп шығып жүр. Артық охранник жоқ па еді? Неғылды? Бля, анау балама автомат алып бергенмін ғой. PUBG көріп тастап, ана охранник, 4 охранник атып тастаған ғой басынан. Сол баспана керек еді. Баш, ұшатын ит сатып алдым ғой. Қойшы, сілей енді мынау. Ой, рас, сенбейсің бе? Қайсы қойшы? Мына мына жер. Ұшып кетті ғой. Қойшы. Жан, давай погуляем. Давай, давай, Жан, конечно. Лиза, моя любимая, милая, сонная Лиза, с глазами заря. Жан, давай погуляем. Давай. Пойдешь. I found a love for Блин, классно, да, прогулялись сегодня? Конечно, ертең тағы келейік. Қаңғы, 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 таңғы 5-ке дейін қаңғы, үйден зорға дегенде сұранып. Так, алдына мен отырамын. Все, давай, отыршы, кет. В смысле? Мен отырамын алдына. Я, сен отыршы, давай, кет. Ойбай, неге сендер отырады екенсіңдер? Мен ше, мен отырамын алдына. Сен. Не пойдет, мен отырамын. Все, татырыңдаршы. Че, удобно? Нормально? Удобно. Ага, тыныш отырыңдар. Нормально. Тып тыныш отырыңдар енді. Иә, жақсы. Надоел уже бар ғой. Ал, мам. Мен қайда отырамын? Мама, самое главное, жайлап жүресіздер ғой, ма? Абайлаңдар, новый машина бір жерін ысырып алмайсыңдар ғой, ма? Все, давай, мама. Давай, давай. Пока, жолдарың болсын ал. Музыканы бақыттаңдар. Қайда барамыз? Алло, қайда?